Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы Германияда тойланды. Қазақ ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен Айман Мұсақожаева, Салтанат Ахметова, Рахат Би Абисағын секілді майталмандар Берлиндегі ең үлкен сахналардың бірінде өнер көрсетті. Қазақстанның Германиядағы елшілігінің ұйымдастыруымен өткен концерт жайлы тілшіміз жалғастырсын. Бұл Берлин филармониясының үлкен залы, әлемдегі ең беделділердің бірі саналады. Бұл сахнаның төрінде тек есімі шартарапқа жайылған жұлдыздар өнер көрсетеді. Ал олардың өнерін тамашалауға әдетте талғамы жоғары тыңдармандар жиналады. Бұл жолы да солай. Бірақ жиналған жұрт Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди секілді қазақ классиктерінің туындыларын тыңдады. Ал опера әншілеріміз өздерінің ерекше дауысымен көпшілікті тамсантып, таңдай қақтырды. Дүлдүл домбырашыларымыз келген қауымға қазақ даласының күйін асқан шеберлікпен орындап берді. Бұл кеште берлендік тыңдарманды тәнті еткен талант иесі Айман Мұсақожаева болды. Қазақ ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен болған өнерін қауым зор ықласпен тыңдады. Қазақстанның халық әртісі кезекті рет көрерменнің жүрегіне жол таба білді. Я волновалась. Мен қатты толқыдым, себебі көрерменге бар сезімімді жеткізгім келдім. Қазақ музыкасының кереметтігін көрсеткім келді. Мына сахна, зал мен акустика өте ғажап. Сондықтан алдымызға қойған мақсатымызды орындағанымызға өте қуаныштымыз. Берлин төрінде қазақ Моцарты саналатын Рахат Би Абдысағында өнер көрсетті. 150-ден астам музыкалық туындының авторы саналатын ол бұл кеште көпшілікке жаңа шығармасын орындап берді. Құбылыс деп аталатын симфониялық поэма тіпті музыкалық сыншыларды да бас идіріп таңырқатты. Жаңа симфониялық поэма осы әлемді құрған ұлы қайраткерлердің құрметін арналған. Және оның тұсаукесерін Берлин филармониясы секілді үлкен өнер ордасында өткізгеніме өте қуаныштымын. Мен әлі де өнеріммен Қазақстанды ары қарай таныта бергім келеді. Бір жарым сағатқа созылған кеш қас қағым сәтте өтіп кетті. Соған қарамастан қалмалаған көрермен музыканттарымызды ұзақ уақыт бойы сахнадан жібермей, сезім ықыласына бөліп зор қошемет көрсетті. Кеш керемет болды, концерт тамаша өтті. Қазақ музыкасын алғаш рет тыңдадым, сондықтан өте қызық болды. Скрипкада ойнаған әртістің өнері ұнады. Әсіресе скрипкашылардың бір уақытта ойнаған сәті қатты көңілімнен шықты. Жалпы өнер, мәдениет, ол ешқандай бір аударманың қажеті жоқ. Бірақ та осы жас өнерпаздардың шеберліктері, осы бүгінгі келген көрермендердің керемет сондай жандарын баурап алғандығын байқап отыруға болады. Сол себепті осы біздің жас өнерпаздарымыз бүгінгі неміс қауымының көңілінен шығып, қошеметіне еленіп отыр. Бұл деген меніңше осы екі елдің арасындағы мәдени қарым-қатынастарымыздың нығаюына өзіндік үлесін қосатындығына мен сенімдімін. Қазақ өнерінің майталмандары енді Анкарадағы үлкен театрға атпасын бұрады. Бұл ұжым Венада да концерт беруді жоспарлап отыр. Бірақ бұл локдаун режимі аяқталған соң ғана жүзеге аспақ. Ғани Мұқашұлы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Германия.